Керемет әсеменнен кейін біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Тікелей эфирде Қайырлы таң Ақтөбе ақпараттық сазды бағдарламасы және де осы тұста қонақжай студиямызға жайғасқан мейманымыз бар. Таныс болыңыздар. Аружан Өтебаева Дубайда өткен джиу-джитсудан әлем чемпионатының қола жүлдегері. Қош келдің, Аружан. Жетістігің құтты болсын. Осындай мақтанар жастарымыз көп болса дейміз. Осы бір жарыс туралы өзіңнен толығырақ сұрайық. Мархабат. Бұл жарыс негізі Біріккен Араб әмірлігінде өтті. 29 қазаннан бастап 10 қарашаға дейін созылды. Жарыс өте үлкен дәрежеде өтті, мықты дәрежеде өтті. Және де әртүрлі елден, әртүрлі континенттен адамдар, спортшылар келді бұл жарысқа. Қазақстаннан, қателеспесем, 100-ден аса спортшылар қатысты. Әрбір облыстан 2-3 спортшы және оның бапкерлері қатысқан. Ақтөбеден біз 2 адам болып бардық, яғни 2 қыз. Бірақ өкінішке орай облыстан қаржылай көмек көрсетілмегендіктен біз бапкерсіз бардық, яғни өзімізге баруға тура келді ол жаққа. Ал бапкерлеріңіз? Бапкерлеріміз ол кейін келді. Қазір дәл қазіргі сәтте олар сол Дубайда жарыс өтілуде. Қалай болды жарыс? Жарыс болмады ма? Болды. Әрбір спортшыда ол болады. Менің салмағымда негізі менімен бірге 7 адам болған. 3 адаммен күрестім негізі. Біріншісі Франция, екіншісі Украина, үшіншісі Араб әмірлігіндегі спортшы. Украина мен Арабты мен жеңдім, ал өкінішке орай Франциядан жеңіліп қалдым. Бірақ Францияның спортшысы өте сондай мықты болды. Сенің ойынша жалпы Франция елі мықтырақ болды деп ойлайсың ба? Енді Дубайға барудың өзі үлкен бір жетістік деп білеміз. Сол үшін де керемет. Бұрын соң сырт елге шықтың ба? Жоқ, бірінші рет. Дубайға? Иә, Дубайға бірінші рет. Дубайға бірінші рет барып, осында бір жетістік болып қалды. Тамаша. Осы бір спортпен айналысып жүргеніңе қанша уақыт болды? Джиу-джитсуға мен 13 жасымда келдім. 4 жылдай болды айналысып жүргеніме. Жалпы джиу-джитсу спорты жайлы айта өтші, енді біреуіне таңсық болуы мүмкін. Джиу-джитсу негізі қателеспесем Япониядан келген. Қазір ол дамып жатыр кең ауқымда. Бұл спортта жарақат алу қаупі өте сондай минималды десем болады. Және де жаттығу базасы да өте кен болып саналады. Джиу-джитсу ол сіздің мысалы тек физикалық күшіңіз ғана емес, қарсыласыңызды сезіну қабілетіңізді, яғни оған ауыртпалы тәсілді жасай алатындай, сол тәсілді сол қарсыласыңызға қарсы қоя алатындай дәрежеде жеткізу керек сол джиу-джитсуда. Жалпы осы спорт түрін таңдауға не себеп болды? Бұл спортқа келер алдында мен неше түрлі үйірмелерге, спортқа, тенниске, волейболға қатысқанмын. Бірақ осы спорт сияқты мені ешқандай өзіне қатты тартқан жоқ. Туған ағама келетін болатын 2018 жылы. Ал отбасының көзқарасы, ата-ананың көзқарасы қандай? Оңды, барлық оңды, қолдайды. Бірақ кейбір кездерде болады, жарыс алдында мен тренировкаға күнде баратынмын. Оған қоса менде сабағым бар, жұмысым бар, сосын ата-анам айтатын шаршамайсың ба, мүмкін тастайсың деген сияқты. Бірақ жоқ деймін, өзімдікін жасайтынмын. Ал енді Аружан, неге спорт? Енді жаңа өзің айтып жатырсың, тенниспен айналысып, неге спорт? Неге өнерге бет бұрасың? Неге әнші болмадың? Неге спортты таңдадың? Не үшін? Жалпы қыз баласы үшін? Ондай менің өнерге деген қатты қабілетім жоқ, бірақ спортты мен кішкентай кезімнен жақсы көретінмін. Сондықтан мүмкін солай шығар. Жаттықтырушыңмен қандай жұмыстар атқардыңыздар? Менің жаттықтырушым Байтов Берік, ол қазіргі сәтте Дубайда. 2018 жылдан бастап әр түрлі жарыстарға қатысатынмын. Сол бапкерімнің арқасында мүмкін мен осындай дәрежеге жетіп отырмын. Осы тұста бапкеріңді таныстырып, алғыс айтсаң болады
Мархабат, айта беріңіз. Берік аға, сізге қазіргі болып жатқан жарысқа сәттілік тілеймін, жеңіспен оралуыңызды тілеймін. Және де осындай дәрежеге жеткізгеніңіз үшін мен сізге мың алғыс айтамын. Қазір студентсің. Иә. Қай жақта оқып жатырсың? Батыс Қазақстан медициналық университетінде стоматология факультеті 2-ші курс. Дәрігер. Иә. Ал алдағы уақытта осы бір мамандықпен жұмыс жасайсың ба? Әрине. Әлде спортты қолайсың ба әрмен қарай? Екеуін де алып жүрем, бұйырса. Тамаша. Қиын емес пе? Жоқ. Если мүмкін ол істі сіз жақсы көрсеңіз, ұнатып жасаңыз, жан дүниеңізбен жасасаңыз барлығы алып жүру оңай болады. Енді Дубайда 29-шы қазан мен 10-шы қараша аралығында болдым дедіңіз ғой, енді Дубай ол басқа менталитет, басқа жер дегендей. Енді бүгінгі біздің бағдарламамыздың да тақырыбы ұлттық валютаға арналып отыр ғой. Осы тұста жалпы енді Дубайда қаржылық жағынан қиындықтар болмады ма? Дирхам ғой, дирхам. Аха, енді есептеу жағы қалай болды? Қай жақтыққа арзан болды деп айтсақ болады? Негізі Дубайда арзанырақ. Не арзан? Ұялы телефондар, техника, тамақ барлығы арзан, киім барлығы арзан ол жақта. Қазақстанға қарағанда. Неше күн болдыңыздар? Дубайда мен 4-5 күнде болдым. Енді есептеу жолы қалай? Мысалға осынша дирхам осынша теңге болады деген секілді. Бір дирхам 125 теңге. Аха. Мысалға айтсатын болсақ, айфонды алуға болады мысалы. Бір дирхам 125 теңге. Ол жақта қазіргі 14-ші айфон бар ғой. Қанша дирхам тұрады? Дирхаммен 5000 шығар. 5000 дирхам шамасында. Енді сол бір Дубайда ерекше бір есте қалған сәт қандай болды? Алғашқы әсер қалай болды шет мемлекетке шыққан кезде? Өте керемет. Өйткені ол жақта үлкен зданиялар көп. Уже мықты дамып кеткен ел десем де болады. Ал жарысқа шығардың алдында мықты құбылжу болды. Өте қатты. Ал енді осы бір біздің Қазақстан мен Дубайды салыстырған кезде джу-джитсу спортының деңгейі қалай? Ол жақта өте қатты дамыған. Араптар айтсам, ол жақта именно сол спортты өте қатты қолдайды. Жарыстың өтуі де өте керемет болды. Кішкентай заттарға дейін мұқты қадағалайтын. Сонда қатты берілет сол спортқа. Алдағы уақытта енді Дубайдан бөлек басқа да бір шет мемлекеттерді аралау, жарысқа шығу деген секілді жоспарлар бар ма? Әрине бар. Бұйырса осы 90 айында іріктеме өтеді Азия чемпионатына және Азия ойындарына келесі жылғы Астана қаласында өтеді. Сол іріктемені өтсем, бұйырса, Алла қаласа, мен Азия ойындарымен чемпионат Азияға алуым мүмкін. Жаттығу барысы қалай өтеді? Бір күніңнің қанша бөлігін жаттығуға арнайсың? Мысалға, бір күнімді алсам, таңертеңнен обедке дейін менде сабақ оқу, содан кейін кешкі сағат 7-ге дейін менде жұмыс, содан кейін... Жұмыс жасап та үлгеріп жүрсің? Иә. Жұмыс содан кейін 7-ден 9:30-ға десем де болады, тренировкада жүрем. Енді Аружан, енді бүгінгі біздің тақырып осы ұлттық валюта күні деп алып жатырмыз. Осы ретте осы тақырып қалса, өзіңе бір-екі сұрақ қойсақ дейміз. Жалпы өзің қаржыны жинай аласың ба, ақша ұстай аласың ба? Енді жұмыс жасап жатырсың. Иә, жинай аламын. Өзіме мысалы керекті затты қаласам, соған мақсат қоямын, ақшаны жинаймын. Сосын жаратам. Ал жұмсап жібермейсің ба? Лайфхакың бар ма өзіңнің бір арнайы? Жоқ, ондай лайфхак жоқ, бірақ кейбір кезде болады, қатты керек болып жатса жұмсап жіберуім мүмкін. Сондай сәттер болып тұрады. Иә. Ендеше Аружан, осы бір жетістігіңмен тағы да бір мәрте құттықтаймыз. Тек қана Дубай емес, барынша осы бір елді мекендерді шарлап шығуыңа тілектеспіз. Алдағы уақытта сәттілік тілейміз. Жаттықтыру үшін адам мың алғыс жеткісі бар. Сондықтан да осындай бір жетістікпен біздің елімізді көрсетіп, барша әлемге таңғалдырып жүре бер. Рахмет. Құрметті көрермендеріміз, бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Енді Гүлмереке, білесің бе, қазіргі таңда осы бір кейбір адамдар алданып қалып жатады. Пирамидалық маркетингтер бар. Енді қаражатқа, ақшаға қатысты қазіргі уақытта көптеген енді жұмыстар
атқарылады, оның ішінде сенімдісі де бар, сенімсізі де бар. Сондықтан да осы сақ қандай да бір істі жұмысты атқару кезінде нені ескеру керек, қалай алданып қалмау керек, осы істі енді әріптесіңіз Амангелді Атабайұлының сюжетіне кезек берейік, назарларыңыз экранда болсын.